Сәлем достар, мен бүгін көздің анатомиясы туралы түсіндіремін және рефракция ұғымы туралы толық анықтама беретін боламын. Ең алдымен біз көздің бөлімдерін біліп алуымыз қажет. Көздің сыртқы қабығын, яғни көзге пішін беріп тұратын бөлігі бізде склера деп аталады, немесе екінші аты ақ қабық. Ол көздің артқы жағының барлығын қаптап орналасады, яғни пішін беріп тұрады. Ол көздің алдыңғы жағына қарай қасан қабыққа ұласады. Міне, мына жер бізде қасан қабық. Ақ қабықтың асты, қызыл болып тұрған жер, ол тамырлы қабық деп аталады. Екінші атауы хориоидея. Тамырлы қабық деп аталу себебі бұл жерде қан тамырларға бай қабық, сол үшін осылай аталған. Тамырлы қабық ол көздің артқы бөліктерінің барлығын қамтамасыз етеді. Бірақ көздің алдыңғы жағына қарай ол нұрлы қабыққа жалғасады. Мына бөлік нұрлы қабық деп аталады. Нұрлы қабықтың қызметі көзге пигмент беріп тұрады. Яғни бір кісілерде көзінің қара түсті болуы, ал екінші кісілерде оның жасыл түсті болуы осы нұрлы қабықтағы пигментке байланысты. Нұрлы қабықтың ортасында қарашық орналасады, яғни жарықты ішке қарай өткізу қызметін атқарады. Тамырлы қабықтың ішкі бетін торлы қабық құрайды. Торлы қабық ол түрлі түстерді ажыратуға жауап береді, себебі бұл жерде құтышалар мен таяқшалар орналасқан. Осы таяқшалар арқылы біз жарықтарды түнде көре аламыз, ал құтышалар арқылы біз жарықтарды күндіз көре алатын боламыз. Таяқшалар мен құтышалардың шоғырланған жерін сарыдақ деп атаймыз, ал мүлдем рецепторлардың орналаспаған жерлерін соқырдақ деп аталады. Көз қарашығының артында, мына көріп тұрғанымыз көз бұршағы деп аталады. Ол кез келген затты жақыннан немесе алыстан көруге мүмкіндік береді. Ендеше рефракцияға тоқталайық. Ол оптикалық жүйеде жарықтың сынуы. Яғни жарық қалай сынады деген сұрақ туындайды бізде. Ол үшін жарықты сындыратын бізде екі мүше бар. Ол қасан қабық, жаңа ақ қабықтың жалғасы деп айттым, қасан қабық, ал екіншісі бізде көз бұршағы. Рефракцияның өлшем бірлігі диоптриямен өлшенеді. Қасан қабық келген жарықты 40 диоптрияға дейін сындырады, ал көз бұршағы 20 диоптрияға дейін сындырады. Кез келген бір алма деп алсақ та болады, бір фокусты біз көрдік. Сол кезде қасан қабыққа келді. Қасан қабық оны 40 диоптрия сындырып, көздің алдыңғы камерасы қарашық арқылы көз бұршаққа жіберді. Көз бұршақ оны екінші рет сындырады, тағы 20 диоптрияға сындырып, оны сарыдаққа қарай жібереді. Сарыдақ ол жерде таяқшалар мен құтышалар орналасқан. Яғни осы жолдар арқылы жарықтың сынып өтуін біз рефракция деп атаймыз. Яғни бас фокусымыз тор қабыққа дәл түсетін болса, ол эмметропия деп аталады. Конспект ретінде жазып алсаңыздар болады. Эмметропия. Бұл қалыпты жағдайда тура осылай болуы қажет. Яғни қалыпты жағдайда біздің кез келген көретін затымыз тор қабықтың сары денесіне дәл түсіп орналасуы қажет. Ал патологиялық жағдайда ол өзгереді. Мына жерде бас фокусымыз эмметропия тура орналасып тұр, дәл түсіп тұр. Ал егер бас фокус тор қабыққа сай келмесе, ол аметропия деп аталады. Аметропияның екі түрі бар: миопия және гиперметропия. Мына жерде бас фокусымыз тор қабыққа кішкене жетпей тұр. Көріп тұрсыздар, жетпей тұр. Бұл миопия деп аталады. Ал мына жерде бас фокусымыз тор қабықтың асып кетіп орналасып тұр, яғни одан асып кеткен, яғни бұл гиперметропия деп аталады. Бұларды емдеуде негізі линзаларды пайдалануға болады, контактный линзаларды, немесе көзілдіріктерді пайдалануға болады. Яғни шашыратқыш және жинағыш линзалар арқылы, мысалы миопияда шашыратқыш линзаны пайдаланып, ал гиперметропияда жинағыш линзаны пайдаланып, бас фокусты осы тор қабыққа дәл түсіруге болады. Келесі бізде аккомодация, яғни бұл бейімделу дегенді білдіреді. Яғни бұл қалай бейімделу? Түсіндірейін. Мысалы, біз алыстағы бір затты көрдік. Сол кезде
көз бұршағымыз барынша жіңішкеріп, сол алыстағы затты бізге анық көрсетуге өз қызметін атқарады. Ал егер біз қанша жақындағы затты көретін болсақ, көз бұршағы керісінше, яғни дөңестеніп, жалпайған пішінде болып, бізге жақындағы затты анық қылып көрсетуге қызмет атқарады. Яғни бұл аккомодация деп аталады. Мына жерде анық көруге болады, яғни алыстағы затты көрген кезде көз бұршағымыз жіңішкеріп, яғни бас фокусты тор қабыққа сәйкес қылып алып келеді. Ал қанша жақын жердегі затты көрген сайын, ол дөңестеніп, бас фокусты тор қабыққа алып келеді. Яғни біз бұдан білетініміз, көз бұршағында эластикалық қабілет бар, яғни ол жіңішкеріп және ұзарып отыра алады. Бірақ адамдар 40 жастан асқаннан кейін осы көз бұршағы эластикалық қабілетінен айырыла бастайды. Сол үшін 40 жастан асқан адамдарда көзінде көру жағынан уже проблема пайда бола бастайды. Егер сіздерге бүгінгі видео ұнаған болса, лайк басып, каналға тіркеліп кетіңіздер. Келесі тақырыпта глаукома, катаракта, конъюнктивит көздің аурулары туралы талқылайтын боламыз.